Павлодарда үстел теннисінен шеберлік сағаты ұйымдастырылды. Кәсіби спортшылар ерекше жандарға осы спорт түрінің қыр-сырымен таныстырды. Экранға зер салайық. Үстел теннисі ептілікті еселеп, көру қабілетін жақсартады. Кәсіби спортшылардан бөлек әуесқойлар да қызға ойнайтын спорт түрі. Шеберлік сағатының басты мақсаты ерекше жандарды теннистің қыр-сырымен таныстырып, салауатты өмір салтына баулу. Сегодня у нас здесь такое мероприятие. Бүгін біз арнайы қор үшін шеберлік ашық сабағын өткізуді жөн көрдік. Қатысушыларға үстел теннисінің негіздері мен ережелерін түсіндіреміз. Ерекше балаларға үстел теннисінің ережелері мен жас спортшылар таныстырды. Кәсіби теннисшілердің айтуынша, олардың басты мақсаты әр қатысушыға жақсы көңіл күй мен сүйікті ермек табуына сеп. Біз осы келген қонақтарымызға жаңа хоббиді, жаңа достарды табуға көмек береміз. Сегодня будем показывать детям мастер-класс. Бүгін балаларға шеберлік сағатын өткіземіз. Оларға жақсы көңіл күй сыйлағымыз келеді. Бұл шара олардың көңілінен шығады деген үміттемін. Өздерін сүйікті ісімен жаңа достар табуға ықпал ететініне сенімдімін. Шеберлік сағатында бой көрсеткен 30-ға жуық қатысушы жылдамдылықпен шеберліктерін шыңдай түсті. Салауатты өмір салтын өмірлік ұстаным еткен Мансур Қарағай ұйымдастырушыларға алғыс айтты. Мені бүгінгі шараға шақырған ұйымдастырушыларға алғыс айтамын. Шеберлік сағатын өткізіп, үстел теннисінің ережелерімен таныс болғаныма қуаныштымын. Көп рахмет. Бұқаралық спорттың бұл түрі кеңінен дамыған. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта аталған шараларды жиі өткізіп, ерекше жандар үшін үйірме ашуды да жоспарға алды. Ақмаржан Қалымбек, Евгений Олейник, ертіс ақпарат.